судьяларға қысым көрсетуге ықпал етуі мүмкін бүгін мәжілісте сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы заң жобасы тыңдалды ондағы түзетулерге қатысты депутаттарда сұрақ туындап отыр яғни қазылық етуде тәуелсіздік пен тек конституцияға бағыну басты талап ал жаңа құжатта облыстағы сот алқалары төраға ұсынысы бойынша жоғарғы соттың жалпы отырысының шешімімен құрылады және таратылады делінген осы ретте мәжіліс төрағасы заң жобасындағы осы нормаларды пысықтауға жеттігін айтты бұдан бөлек сот жүйесін жаңғырту бойынша бірқатар заң жобасы қаралды атап айтқанда бірінші шілдеде жұмысын бастайтын мамандандырылған әкімшілік сот бұл орган кінәлілік презумпциясына негізделген жария құқықтық дауларын қарайды яғни азаматтар мен бизнес және инвесторлардың мемлекеттік мекемелер арасындағы тартысы қазір осы істерге қазылық ететін 179 судия арналы дайырлықтан өткен бірақ әкімшілік әділет қағидаты жүзеге асқанда арыздан ұшылар саны едәуір артатыны анық сондықтан депутаттар кадр мәселесіне жеті мән беру керектігін жеткізді